жұмыс беруші қызметкерлердің қандай санаттары сақтандыру жарнасын төлеуден босатылған? Жұмыс берушілер қарамағындағы қызметкерлер үшін жалақының 3% аударым жасайды. Ол жұмыс беруші есебінен төленеді. Жалдамалы қызметкерлердің жалақысынан 2% ұстап қорға аударады. Азаматтық құқықтық келісім шарт негізінде еңбек ететін тұрғындар ай сайынғы табыстың 2% көлемінде жарна төлейді. Ең жоғарғы сома 12 мыңнан аспайды. Сонымен қатар, жұмыс беруші мемлекет тарапынан сақтандырылатын азаматтар үшін аударым жасамайды. Олар балалар, зейнеткерлер, барлық топтағы мүгедектер, жоғарғы оқу орнының күндізгі бөлімінде оқитын студенттер, алтын алқа, күміс алқамен марапатталған көп балалы аналар.